828 есепте мынандай теңдеу берілген. Біріншіні шығарып көрсетемін. Соған ұқсас қалғандарды шығады. 4 есеп бір-біріне ұқсас. 9-дан y минус y қосылған 3-тен 1. Тем болады. 6-дан 1. Азайтылған 9-дан 8 y қосылған 0,5-ке. Яғни осы теңдеуді шешу үшін алдымен біз жақшаларды ашып аламыз. Олай болса 9-дан y-ді жазамыз. Азайтылған y болады. Және азайтылған 3-тен 1 болады. Жақшаны ашып жатырмыз. Тең болады. 6-дан 1-дің өзін жазып аламыз. Азайтылған 9-дан 8 y. Және азайтылған 0,5. 0,5-ті біз 2-ден 1 деп бөлшек сан ретінде жазып алсақ болады. Не үшін жазамыз? Өткені мынау астындағы алмандағы бөлшектің бөліміндегі 9, 3, 6, 9, 2 деген сандардан құтылу үшін оны ортақ бөлімге келтіріп аламыз. Бұл сандардың ортақ бөлімі 18 болады. 18 болу үшін мынау бірінші бөлшекті 2-ге көбейтеміз. Мына жерде 18-дің өзіне көбейтеміз. 18-ді 3-ке бөлгенде 6, олай болса 6-ға көбейтеміз бұл бөлшекті. Мына жерде 3-ке 9 болу, 18 болу үшін 2-ге көбейтеміз, және 2-ден 1-ді 9-ға көбейтеміз. Осылай жасау арқылы біз бөлшегінен құтыламыз. Әрі қарай бізде келесіде теңдеу болады. 2y болады. Азайтылған 18y. Азайтылған 6-ға. Тең болады. 8y-ді 2-ге көбейтеміз, 16y. Мына жерде 6-ны 1-ге көбейтеміз, 6 бар. Және азайтылған 16y. Және 1-ді 9-ға көбейтеміз, азайтылған 9. Осында теңдеу болады. Енді ұқсастарын біріктіру арқылы теңдеуді шешеміз. Олай болса, 2y азайтылған 18y. Және теңдеуінің екінші жағында 16-на келеміз, ол қосылған 16y болады. Өткен алдында таңбасы теріс еді. Тең болады. Мына жерде 6 емес 3, мен шатасып кетіппін. Мына жерде 3 азайтылған 16y. Олай болса 3-тің өзін жазамыз. Азайтылған 9. Және екінші жақтағы 6-на келеміз, қосылған 6 болады. Қараңыздар, теңдеуде 2y пен 16y қосатын болсақ 18, және минус 18y. Олай болса бізде сол жағы 0-ге тең болады. Және 3-ке 6-ны қосатын болсақ 9, одан 9-ды азайтын болсақ 0 болады. Олай болса, бұл теңдеудің шешімі шексіз көп дегенді білдіреді. Осы әдіспен 2-ші, 3-ші, 4-ші есептерді шығарамыз. 829-ші есеп, бұл жерде келесі теңдеу берілген. Яғни 4x азайтылған 3 бөлінген 3 алынған 5x. Тең болады 0,14 бөлінген 0,35-ке. Бұл есепті шығармас бұрын 0,14 пен 0,35-ті бөлшек санға айналдырып аламыз. Жазайтылған 5x-ні өзін жазып қоямыз.
Олай болса, бұл бізде 35-тен 14 болады. Бұл жерде екеуі де 7-ге бөлінеді, олай болса 2 қалады, ал мұнда бөлімінде 5 қалады. Әрі қарай, олай болса 4x азайтылған 3, бөлінген 3 азайтылған 5x тең болады 5-тен 2-ге. Келесіде біз пропорцияны орындаймыз, яғни пропорцияны сыртқы мүшелерін, ортақ мүшелерін көбейтеміз. 5-ті 4x-ға көбейтетін болсақ, бізде 20x болады. Азайтылған 3-ті 5-ке көбейтеміз, олай болса бізде 15 болады. Тең болады, 2-ні 3-ке көбейтеміз, 6, және 10x болады. Енді ұқсастарын біріктіреміз, олай болса бізде 20-ға 10-ды қосатын болсақ, мұн теріс таңба, екінші жаққа енді қосылады, олай болса 30x болады. Тең болады, 6-ға қосамыз 15-ті, 21 болады. Олай болса x тең болады 30-дан 21-ге. Бұл жерде санымыз 2-ге де 3-ке бөлінеді. Олай болса 21-ді 3-ке бөлсек 7, және 30-ды 3-ке бөлсек 10 болады. Олай болса x тең болады 10-нан 7-ге, немесе x тең болады 0,10-нан 7-ге. Яғни жауап осылай. Қалған есептерді осы ретпен шешеміз.